Алматы марафон ұйымдастырушылары ата-ана қамқорлығынсыз қалған және ерекше қажеттілігі бар балаларға арнап түрлі спорт құралдарын табыстауда. Қайырымдылық шарасы аясында 5 мекеме таңдалған. Жақсылық жасауға құмар жомарт жандардың игісі жайлы тілші бейнематериалында. Екатерина Сәлімгереева 10 жылдан бері ерекше қажеттілігі бар балалармен жұмыс істейді. Кез келген баланың қалыпты өмір сүруіне алуан түрлі жұмыстар жүргізетін мекеме үшін үкіі деп аталатын бұл бөлменің маңызы зор. Мұнда баланың вестибулярлық аппаратын дамытуға, зейінін шоғырландыруға, қимыл қозғалысын жетілдіруге, сондай-ақ көзі мен қолының қозғалысын игеруге бағытталған жаттығуларды жасауға болады. Орталық жетекшісі Алматы марафон ұйымдастырушылары мен игіске үлес қосқан қайырымды спортшыларға алғысын жеткізді. Алматыдағы 16 орталықтарының бірінде сенсорлық интеграцияға арналған мынадай құрал-жабдықтар қолданысқа берілді. Емдік шараясында балалар мұнда түрлі жаттығулар жасайды, ал бұл өз кезегінде олардың денсаулығын нығайтуға үлкен септігін тигізеді. Ұйымдастырушылар жыл сайын балалар және спорт қағидасы бойынша көмек көрсететін мекемелерге таңдау жасайды. Марафонға қатысатын спортшылардың саны артқан сайын қайырымдылыққа жұмсалатын қаражат көлемі де ұлғаяды. Мне бы хотелось выразить. Мен Алматы марафонға шын көңілден зор алғысымды білдіргім келеді. Марафон шаралары тек баланың оңалуына ғана мүмкіндік бермейді. Балалардың жаңа жағдайда өз денесін өзі игеріп, өз бетімен дене мүшелерін қозғалтып, қажетіне бейімдеуіне де жағдай туғызады. Барша ата-аналар мен балалардың атынан осы ұйымға және үлес қосқан әрбір қатысушыға рахмет айтам. Биылғы сомма 35 миллион теңге. Оған 5 мекемеде спорт алаңдарын салу жоспарланған. Бүгінде оның үшеуі қолданысқа берілді. Тағы екеуінің құрылыс жұмыстары қазан айына дейін аяқталмақ. Біз қайырымдылық жобаларды таңдайтын себебіміз осы жетім немесе ерекше қажеттіліктер бар адам балалар оқитын немесе тұратын мекемелерді таңдаймыз. Жалпы болашақта бұйыртса жарыстарымыз болып жатса 2021 жылғы Алматы марафонымыз. Осындай қайырымдылық жобаларымызды көбейтеміз деген жоспарларымыз бар. Алматы марафоны 9 жылдан бері тіркеу жарналарынан түскен қаражаттың бір бөлігін қайырымдылық мақсаттарына жұмсайды. Биыл әлемді жайлаған індетке байланысты сәуір айында өтуге тиіс жүгіру сайысы болмаса да ұйымдастырушылар игісті тоқтатпауды ұйғарыпты. Жанар Ғанеқызы, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.